өрге жетелеген жасталант жуырда елорданың мерейтойына арналған халықаралық байқауда топ жарып, Қазақстан Республикасы президенттің атынан ақ роялды сыйлық қалды. Мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы сыйлыққа қоса Лос-Анджелестегі әйгілі Universal Studios Голливуд киностудиясына жолдама табыстады. Аңсар байқауға 5 танымал шығарманы апарды. Соның ішінде Куртистің «Вернис Сарентояны» қазылардың жоғары бағасына ие болыпты. Енді ол Лос-Анджелесте Қазақстан намысын қорғайды. Мен 5 ән орындым. Оның ішінде әділ қазылар алқасы «Вернис Сарента» әнін қатты ұнатты. Мен осы байқауға қатысқаныма өте қуаныштым. Өнер байқауына республикамыздың барлық өңірінің және Қытай, Беларусь, Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Әзербайжан мен Түркияның дарынды балалары қатысты. Вокал, хореография, мәнерлеп оқу және аспапта орындаудан сынға түсті. Ал ақтөбелік жас талант академиялық ән номинациясы бойынша қатысты. Бас жүлде үшін 400 баланың арасынан іріктелді. Жетекшісі Манзура Сапарова Аңсардың болашағынан зор үміт күтетінін айтты. Аңсардың таланты бірінші классымыздың ортасынан бастап ашылды десек болады. Басында әрине бала болды, жылады, оқымайым деді. Соның бәріне өттік және бірінші класта бір мектеп ішілік конкурсқа қатысып, содан орын алып, содан үлкен бір не алдыған болу керек. Содан екінші классымыздан бастап біз үнемі республикалық, халықаралық, қалалық, облыстық конкурстардың бәріне қатысып, осы уақытқа дейін бәрінен ешқандай да жүлдесіз қайтқан жері болған емес. Аңсар Жүсіп Ақтөбедегі нөмірі бірінші музыка мектебінің оқушысы. 5 жылдан бері академиялық вокал бөлімінде сабақ алады. Дайындыққа аптасына 2 рет 45 минутын арнайды екен. Енді ол келесі жылдан бастап вокалмен қоса фортепианодан дәріс алуды ұйғарыпты. Өте талантты бала. Өзі сүйкімді. Музыкалық қабілеті өте жоғары. Соның арқасында осында жетістікке жетіп отыр деп ойлаймын. Бүгінде қаладағы нөмірі бірінші музыка мектебінде 425 бала білім алады. 60 оқушы вокалға қатысады. Биыл 75 жыл толған білім ордасы талай дарының түлеп ұшуына септігін тигізді. Айта кеткен жөн, халықаралық байқауға музыка мектебінің 4 оқушысы барды. Домбырашы Темірлан Қойшыбек пен скрипкашы Жәмила Досыбаева 3-ші орын алды. Райгүл Еншібай, Орынбасар Дауқұлов, Ақтөбе телеарнасы.